Ассаламу алейкум, ардақты ағай. Эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Еліміздің дәріхана иелері не үшін айыппұл төлеуі мүмкін? Дәрі-дәрмек сату құқығынан айырылатындай кәсіпкерлер не істеді? Дәріханалар халықаралық деңгейге көшсе, кім шығынға батады? Түйеге және велосипедке мініп әлемді кезген саяхатшылар Астана қаласындағы халықаралық Экспо 2017 көрмесіне жетті. 5000 шақырымға жуық қашықтықты жүріп өткен жиһанкездер журналистермен кездесіп, қызықты оқиғаларымен бөлісті. Облыстық мешітте тарихи оқиға, мешітке Әнет Баба есімі берілді. Сонымен қатар жаназа рәсімдері кітабының тұсаукесері өткізілді. Жылдың 1-ші қаңтарына дейін дәріханалар халықаралық деңгейге өтуі тиіс. Жаңа заңның қабылданғанына 3 жыл болса да, кәсіпкерлер арасындағы дау басылмай тұр. Өйткені дәріханалардың шағын аурухана жүйесімен жұмыс істеу керек деген ереже шығынға батырып жатыр, дейді бизнесмендер. Бүгін осы заңға қарсылық танытқан қарағандылық кәсіпкерлер денсаулық сақтау басқармасының өкілдерімен кездесіп, бір мәмілеге келуге тырысқан еді. Смысл в нем? Но у нас людей столько не ходит. Нет в этом необходимости, как бы вообще. Никакой. Причем. Дмитрий Кайкиннің қала бойынша 4 дәріханасы бар екен. Кәсібиесі жаңа форматқа көшуге түбегейлі қарсымын дейді. Сөзінше шағын емхана мен аурухана жүйесімен жұмыс істеп, дәрі алған әр адамның атын тіркеп отыру мүмкін емес. Бұл жұмыстардың бәрін бұрын жасадық, бірақ дәл осыншама көп қағаздар болмаған еді. Енді осының бәрін қаңтардың біріне дейін аяқтауымыз керек. Содан кейін біз кеңсені жүргіземіз, оның бәрі уақыт ақша ғой. Дмитрий Кайкин сияқты шағын дәріханасы бар кәсіпкерлер Қарағандыда көп. Денсаулық сақтау басқармасымен кездесуге олардың тек жартысы ғана жиналды. Жаңа жүйенің қызметіне наразы азаматтар өз бизнестері үшін алаңдайтындарын жеткізді. Но мы не будем выполнять требования GPP, соответственно, мы закроемся еще и потому, что у нас просто мы разоримся. Через Дуршлаг вот отсеивают. То есть, кто не может это себе позволить, да, этот бизнес, вот малый бизнес, его просто закроют и скажут, вот все, мы вам приостанавливаем. Идите куда ходите. Маленькая аптека, которая вот возможность нанять 2 фармацевта, и сам этот предприниматель занимается много, функций на него свалено. И плюс еще этим, это вообще нереально. Атышулы жаңа заңға сай еліміздегі барлық дәріханалар шағын емхана мен аурухана ретінде жұмыс істеуі тиіс. Яғни әр дәріханада дәрігер-консультант, заманауи құрылғылар, оның ішінде адамның қысымын өлшейтін тонометрге дейін болу керек. Бірақ жиынға келген кәсіпкерлер мемлекеттің осылайша ақ халаттылар мен аурухана тапшылығы мәселесін шешуді көздеп отырғанына сенімдіміз, дейді. Десек те GPP стандартына көше бастағандар да бар екен. Жаңа ережемен жұмыс істемей жатып, қиыншылығын көре бастаған кәсіпкерлер шығынға батып та үлгеріпті. Мы подписали договор с компанией, они приехали к нам, сделали аудит, 400 тысяч тенге они с нас взяли. По сути, в общем-то, информацию они предоставили нам не очень хорошо. Никакой. То есть все СОПы, которые они нам дали, это общие скачанные с интернета СОПы. И мы полностью дорабатываем сами. Для того, чтобы доработать эти СОПы, мы всем коллективом, по сути, сидим с утра до ночи и полностью все это дело сочиняем для себя. Ал денсаулық сақтау басқармасының өкілдері жаңа жүйе дәрілердің сапасы мен халықтың қауіпсіздігіне оң әсерін тигізеді, дейді. Жаңа жүйе міндеттемейді. Егер дәріхананың шаршы метрлері шағын болса, онда ештең етпейді. Бұл заң өте тиімді халыққа да, кәсіпкерлердің өзіне де. Айткенмен халықаралық стандартқа 2018 жылға дейін көшіп үлгермеген кәсіпкерлер тек айыппұл төлеп қана қоймай, дәрі-дәрмек сату құқығынан да айырылмақ. Айта кетейік, бұл заң осыдан 3 жыл бұрын қабылданған болатын. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында бірқатар кадрлық ауыс-түйістер орын алды. Жаңа қызмет иелерін бүгін облыстық мәслихаттың кезектен тыс сессиясында аймақ басшысы Ерлан Қошанов таныстырды. Қазақстан Республикасының президент әкімшілігінің рұқсатымен Қарағанды облыс әкімінің қос бірдей орынбасары ауысты. Атап айтқанда аймақ басшысының инвестиция, өндіріс және шағын және орта кәсіп сұрақтары бойынша орынбасарлық қызметіне Алмас Айдаров тағайындалды. Айдаров Алмас 1983 жылы туған, экономика, мемлекеттік және жергілікті басқару мамандықтарының магистрі. Бұған дейін Қазақстан Республикасының көлік және коммуникация, инвестиция және даму министрліктерінде, сондай-ақ президент әкімшілігінде жауапты қызметтер атқарған.
облыс әкімінің агроөнеркәсіп кешенін дамыту және қоршаған ортаны қорғау сұрақтары бойынша орынбасарлық қызметіне Серік Шайдаров тағайындалды. Шайдаров Серік Жаманқұлұлы 1965 жылы туған. Экономист мамандығы бойынша екі жоғарғы білімі бар. Мемлекеттік қызметтегі жалпы тәжірибесі 20 жыл. Бұған дейін Бұқар Жырау, Жаңарқа, Нұр аудандары мен Жезқазған қаласын басқарған, ал бұрын бұл қызметте болған Шагуршит Мамалинов болса, Бұқар Жырау ауданының әкімі болып тағайындалды. Тағы бір кадрлық өзгеріс, осы уақытқа дейін Бұқар Жырау ауданын басқарған Нұркен Қабжанов Азакаровка ауданының әкімі болып тағайындалды. Нұркен Сайфиддинұлы 1967 жылы туған. Әр жылдары коммерциялық құрылымдар мен ауыл шаруашылық саласында басшылық қызметтерін атқарған. Бүгіннен бастап қаламызда жүргізілген бір айлық жөндеу жұмыстарынан кейін тұрғын үйлерге ыстық су беріле басталды. Гидравликалық сынақ нәтижесінде ыстық су құбырында 563 ақау анықталып, апаттың алды алынған. Жаз маусымы кезінде шаһарымызда жұмысқа жарамсыз 27 мың метрге жуық құбыр жүйесін ауыстыру керек болып шықты. Жөндеу жұмыстары толығымен аяқталғанға дейін оңтүстік шығыс ауданының тұрғындарына ыстық сусыз отыра тұруға тура келеді. Теплотранзит Қарағанды компаниясы бір ай бойы ірі магистральдарда сынақ жұмыстарын жүргізген болатын. Нәтижесінде бір қатар аудандарда су құбырларының тозығы жеткендігі анықталды. Бірнеше мәрте тұрғындар қала ортасындағы жер астынан кенеттен пайда болған су бұрқақтарының куәсі де болған еді. Теплотранзит Қарағанды компаниясының бас инженерінің орынбасары туындаған қиындықтарға қарамастан, бүгінгі күннен бастап ыстық су қала тұрғындарына кезең-кезеңмен беріліп жатқандығын айтады. И согласно утверждённого графика, 26 маусымнан бастап әуелі әрі магистральдарды ыстық сумен қамтыдық. Артынша міне бүгін жоспардан бір күн кешігіп, әр үйлерге ыстық су беріліп жатыр. Әрине қиындықтар да туындап тұрады. Бір қатар құбырлар жарылды. Бүгінгі таңда оңтүстік шығыс ауданы толықтай ыстық сумен қамтамасыз етілмеген. Себебі бұл аудандарда жөндеу жұмыстары толығымен аяқталған жоқ. Шаһарымызда ірі магистральды ыстық су құбыр жүйесіне 2319 көп қабатты тұрғын үй жалғанған. Алайда бүгінгі таңда оның тек 1426-сы ыстық суды пайдалана алады. Қаламыздың ірі магистральдарға жалғанған барлық тұрғындары ыстық сумен шілденің 17-сіне дейін қамтылады деп жоспарланып отыр, дейді Теплотранзит Қарағанды компаниясы. Сонымен қатар қала тұрғындарынан келтірілген ыңғайсыздықтар үшін кешірім сұрайды. Және де сапалы жөндеу жұмыстары жылу маусымына дайындық екенін де ескеріп кетті. Айжан Ералықызы, Исламбек Оспандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Түйеге және велосипедке мініп әлемді кезген саяхатшылар Астана қаласындағы халықаралық Экспо 2017 көрмесіне жетті. Швед Кристиан Бодегрен мен армяндық Артур Аганянның бір жылға жалғасқан сапарларының соңғы нүктесі еліміздің елордасы болды. 5000-ға жуық шақырымды жүріп өткен жиһан кезде журналистермен кездесіп, қызықты оқиғалармен бөлісті. Швеция саяхатшысы Кристиан Бодегрен Астанаға түйемен жетіпті. Моңғол жерінен сапарын бастаған ол Қазақстанға дейін 5000 шақырымды жүріп өткен. Жиһангезге әсіресе қыс мезгіліндегі Қазақ даласының үскірік аязына төтеп беру қиынға соққан. Дегенмен жергілікті халықтың көмегімен қиын күндерден аман есен өткендігін айтады. Бір жылға созылған сапары барысында Кристиан қазақ халқының қонақ жайлылығы және мейірбандығымен жақсы танысып үлгеріпті. Мне кажется, что действительно меніңше қазақ халқынан көптеген жақсы қасиеттерді үйренуге болады. Себебі саяхат барысында мен өте жақсы адамдарды жолықтырдым. Әсіресе алматылық досым маған көп көмек қолын созды. Егер де сол жолдасым болмағанда мен көп нәрсені білмей түсінбеуші едім. Бұл Кристианның осымен үшінші саяхаты. Ол Моңғол жеріне барып, одан кейін еліміздің Каспий теңізі жағалауында көріп қайтқан. Швециялық жиһангез халықаралық көрменің болашақтың энергиясы тақырыбына арналғандығы өзекті әрі маңызды екендігіне де тоқталды. Себебі ол экспедиция кезінде күн сәулесінен қуат алатын көптеген панельдерді қолданғандығын айтты. Мен қазір Қазақстанға келдім. Астанада болып жатқан Экспо көрмесінде тамашалап шықтым. Менің ойымша көрме өте жоғары деңгейде өтуде. Сіздер өте жақсы дайындалыпсыздар. Мен жасыл энергетика жайлы көп ақпарат алдым. Қоршаған ортаның ластануы туралы қажетті дүниелерді ашық көрсетіпсіздер. Әсіресе қазіргі біздің жер шарымызда болып жатқан проблемалар маған өте қатты ұнады. Әсерім жоғарғы деңгейде. Экспо көрмесі аясында Қазақстанға саяхат жасауды бел буған тек Кристиан ғана емес, сонымен қатар жиһангез Артур Аганян, армениялық саяхатшы, сапар барысында қазақ халқының келген қонақты құшақ жая қарсы алуын, дастарханын жайып күтіп алуын ерекше бағалады. Сол себептен алаш жұрты басқа елдерге қарағанда айрықша дейді. Ал көрмеде армяндық саяхатшы Артур Аганян қазақ халқының өзгеде мәдениеті және салт-дәстүрімен қатар тұрмыстық жағдайымен де жақын таныспақ.
гостеприимность, самый главный вот. Маған қазақтың қонақжайлығы өте қатты ұнады. Сырттан келген адамдарды жатсынбай жақсы қарым-қатынас орнатуды қалап тұрасыздар және адаммен әдемі сөйлесесіздер. Осы қарым-қатынас арқылы адамға бір ерекше күш пен ақыл береді. Осы маған өте қатты ұнайды. Бүгінгі күнге дейін саяхат жасаған елдердің ішінен қазақ елі маған қатты ыстық. Себебі осы елдің халқы рухани бай адамдар, дінді, мәдениетті, салтты өте жақсы ұстанады. Алдағы уақытта алаш жұртынан білген түйгендерім қажетіме жарар демекпін. Айта кету керек, бір апта бұрын Экспо 17 көрмесіне грузиялық велошабандоз Нодар Беридзе келіп кеткен болатын. Оның жоспары әлемнің 30 еліне саяхаттау. Нәтижесінде елордамыз Астана қаласында өтіп жатқан халықаралық көрмені тамашалауға келген шетелдік саяхатшылардың қызығушылықтары күннен күнге артуда. Анар Қанатқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жыл басында жарияланған елбасымыздың бағдарламалық мақаласы мәдениет, өнер, тарихқа ғана емес, барлық салаларға бағытталған бірегей жолдау. Осылай деген облысты кәсіподақтар бірлестігінің төрайымы Любовь Қуанышбекова мақалаға зер салсан, келелі ойлар мен кемеңгер ұсыныстар айтылған дейді. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласына өз пікірін білдірген кәсіподақтар бірлестігінің төрайымы мақалада айтылған бәсеке қабілеттік туралы ойға нақтырақ тоқталды. Нарық заманындағы әлемдік дағдарыс пен үдеріске төтеп беру үшін кез келген елдің экономикасы да руханияты да тиісінше халқы да бәсекеге төтеп бере алу керек. Сол үшін де халықтың рухани санасына жаңа серпін қажет дейді Любовь Қуанышбекова. Елбасымыз мақаласында айтылғандай, қазір еліміз үшін жаңғыру процесі керек. Ол үшін айдаспаннан шығарып бір істіңдірудің қажеті жоқ. Тек әрбір азамат рухани әлеметтік жаңғыруды өзінен бастаса болғаны. Ол дегеніңіз күн сайын емес, сәт сайын дамып келе жатқан жаһандану үдерісіне дайын болу керек. Түсінікті тілмен айтқанда бәсекеге қабілетті болуымыз керек. Сонда ғана жаңа даму жолына түсе аламыз деп ойлаймын. Ал медиаторлардың курсында мамандар медиацияның қырсырын клиенттермен жұмыс жасау жайын түсіндірді. Шараға өңірдегі 45 медиатор қатысты. Елімізде даулы істерді келісім арқылы шешу дамып келеді. Сондықтан медиаторлардың кәсібилігін арттыру маңызды шара болып табылады. Әнуарбек Шәкір, Балқаш қаласының әкімдік жанындағы медиация қызметінің медиаторы. Бітімгердің пікірінше, медиатор болып қызмет атқарған 3,5 жылдан бері 120-дан астам іс қаралған. Ал биыл 120-ға жуық іс қаралып, оның 95% келісіммен шешілген. Сондай-ақ медиацияда мектеп медиациясы деген ұғым бар. Онда медиаторлар баланың тілін табу үшін оқушылармен өз деңгейінде сөйлесу керек. Бұл курста осындай көптеген қажетті мағлұматтар алдым, дейді Шәкіров. Мектептің ішіндегі жас балалар мен бала жасөспірімдер арасындағы жаңағы даулы жағдайлар болады. Жаңағы ренжіту, ұрсу, бұрынғанау жағдай болған кезде жаңағы балаға тура балаша көзқараспен қарау керек. Өзінің құрдасы есебінде сондай жағынан мен өзіме пайдалы мағлұмат алып жатырмын. Арнайы курста Қазақстандағы және халықаралық медиацияның қолдану тәсілдері қарастырылды. Сондай-ақ елімізде жиі кездесетін даулы мәселелер шешу жолдары да талқыланды. Медиацияда көбінесе отбасылық даулар, несие қарыздары, мұрағат алысу және жол көлік оқиғалары жиі кездеседі екен. Бұл семинарда әкімдік жанындағы медиаторларға курстар өткізілсе, келесі жол соттар мен өңірлердегі өзге де орган өкілдерін оқыту жоспарлануда. Қарағандыда кәсіби емес 200-ге тарта медиатор бар. Қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің медиация бөлімі тарапынан облысымыздың әр аймағынан келіп отырған 45 кәсіби емес негіздегі медиаторларға бүгінгі күнде 3 кезеңнен тұратын оқытуға арналған медиацияны қалай жүргізу керек, медиация рәсімдерін жасау сияқты мәселелерге байланысты арнайы курстар өткіздік. Бүгінде Қазақстанда әкімшілік істерді көбіне медиаторлар қарайды. Алайда шағымданушылар істің сот жүзінде немесе бітімгершілікпен қарастырылуын оны өздері шешеді. Облыс әкімдігі жанындағы қоғамдық келісім мекемесінің медиация бөлімі және өңірлердегі филиалдарындағы кәсіби емес медиаторлар медиацияны тегін жүргізеді. Ал кәсіби медиаторлар ақылы түрде атқарады. Жаңабек Нарев, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық орталық мешітте Әнет бабаға ас беріліп, мешіттің аты осынау бабамыздың есімімен аталады. Аталмыш рәсімге мешіт имамдары, ғалымдар мен әкімдік өкілдері қатысты. Қазақтың хандары мен билері осы кісімен ақылдасып отырған. Сондай-ақ бабамыз Бұқарада діни білім алып, мұсылман дінінің таралуына атсалысқан. Билік жүргізгенде де даулы мәселелерді салт-дәстүрімізбен шариғат заңдарына сай шешкен екен.
Әнет баба 1627-1723 жылдар өмір сүрген. Әнет кішігілі Тобықты елінде бей болған. Мәшқыр Жүсіптің әңгімелерінде және Шәкәрімнің жазбалары мен Қалқаман Мамыр Еңлік-Кебек дастандарында Әнет баба тарихи тұлға ретінде суреттеледі. Шәкәрім Әнет бабаң арғынның ұлағасы әрі би, әрі молла ғұламасы деп әспеттеген. Бұл бабамыздың әділ билігі мен ақылман сөздері сол кездегі бүкіл қазақ ұлысына қарасты Орта Азия халқына тараған. Тарихи деректерде қартайған кезінде де қалмақтар жаулап алғанда ұлтты сақтап қалуға атсалысқаны елге басшы ақылман болған айтылады. Бірінші мешіт, орталық мешіт, ауылыстық мешіт деген сияқты. Осыған халық кішкене осы жерлерін кішкене жаңылса бергеннен кейін халықтар үлкен сондай сұраныс жасады. Сондай бір тарихи жаңағы тұлғаларымызды неге ұлықтамасқа деген осы мәселе бойынша біз Қарағандының ақсақалдар алқасы, барлық үлкен ақсақалдар бар бас қосып отырып осы лайықты ладымдардың баршасын ортаға салып, қол көтеріп дауыс беру арқылы біз осы Әнет бабаға тоқталдық. Әнет баба Тәуке ханның бас уәзірі болған, өзі Қазақтың қасиетті мекені Түркістанда жерленген, жеті жарғыны шығаруға атсалысқан. Әнет кішігұлының есімі рухани жаңғырудағы 100 жылға бағдарламасына енгізілді. Сондай-ақ шара аясында діни басқармадан шыққан жаназа және жерлеу рәсімдері атты кітаптың тұсаукесері ұйымдастырылды. Бүгінде Қазақстанның әр түкпірінде жерлеу рәсімдері әр деңгейде қалыптасқан. Сондықтан осы кітап арқылы еліміздің бар өңірінде бір жүйемен жаназа шығару рәсімдері өткізілмек. Облысқа 500-дей кітап келген, ол кітаптар өңірдегі мешіттерге таратылады. Дүниеден өткен адамды да осы шариғаттың дәстүрімен салтымыздың шеңберінде жаңағындай шығарып салу біздің жаңағы мұсылманшылық міндетіміз болып табылады. Сондықтан мына бүгінгі осы тұсау кесіліп отқан кітап елімізге, халқымызға, осындай соңғы дүниеден өткен ата бабаларымызға үлкен бір шариғат шеңберінде құрмет көрсетудің жолы болып табылады. Имамдардың айтуынша мешіттің атауы ғалымдардың зерттеуіне сүйеніп ақсақалдар алқасы мен жамағаттың дауыс беруімен атқарылды. Мешіт атын беруге бірнеше кандидатура түскен, оның ішінде Әнет баба көпшілік ұйғарыммен бір ауыздан қабылданған. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы медицина колледжі студенттері көптен күткен дипломдарына қол жеткізді. Білім ордасынан 5 мамандық бойынша 600-ден аса түлек үлкен өмірге қадам басты. Республика бойынша білім беру жағынан үздік саналатын оқу орны келер жылдан бастап мейіргер ісі мамандығы бойынша бакалавр мамандарын дайындауды көздеп отыр. Толығырақ тілші бейне материалында. Ермеков Ұлан медициналық колледж қабырғасында 4 жыл оқып, бүгін фельдшер мамандығы бойынша диплом алды. Колледж түлегі әрі қарай білімін шыңдау үшін Қарағанды мемлекеттік университетіне оқуға түсуді жоспарлап отыр. Қарағанды қаласының, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау жүйесін алдағы уақытта көтерім келеді. Осы біздің тұрғындарға, Қазақстан Республикасының азаматтарына тегін медициналық көмек жасайтындай етін келеді сонда. 80 жылдық тарихы бар оқу орны бүгінге дейін 30 мыңдай түлек шырған. Олардың көбісі қазіргі таңда түрлі денсаулық сақтау саласында еңбек етуде. Ал бүгін аталмыш колледжден 600-ден аса студент оқуын тәмамдады. Оның 100-ден астамы үздік диплом иеленіп отыр. Биылдан бастап біз Қарағанды жоғарғы медицина колледжі аталайық деп отырмыз. Бірінші курсқа биыл мейіргерісіне осы жоғарғы бакалаврисі деген атақ беретін оқу орны болады. Сонымен қатар колледж студенттері жыл сайын республикалық байқауларға қатысып жүлделі орындарды иеленуде. Себебі оқу орнының білікті оқытушылары жастардың ғылыми зерттеушілік қабілетін ашуға зор үлестерін қосқан. Айта кетсек, Асадова Лейла есімді студент көп тілді меңгеру бағдарламасын тәмамдап, бүгінде халықаралық экспо 2017 көрмесінде волонтерлік жұмыс жасауда. Анар Қанатқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан премьер-лигасының 8-ші турында кейінге қалдырылған Шахтер мен Ақтөбе арасындағы ойында жерлестеріміз 0-1 есебімен жеңіске жетті. Аса қажетті 3 ұпайды иеленген қарағандылық ұжым турнирлік кестеде 7-ші орынға көтеріліп отыр. Маусым ортасында бапкерлерін ауыстырған Шахтер мен Ақтөбе командаларының ойындарында біршама тактикалық өзгерістер орын алған. Алғашқы таймда аса тәуекелге бармаған қос тарапта стандарт шабуылдармен ғана көзге түсті. Тиісінше тайм соңына дейін қақпа маңына айтарлықтай гол соғу қаупі де болған жоқ. Есеп 0-0.
Ал екінші таймда ойынның барысына біраз қан жүргендей болып, алма кезек шабуылдар ұйымдастырыла бастады. Әсіресе кеншілер командасының қарқыны деп ақтөбеліктерді біраз қыспақ қалды. Тіпті бірнеше қауіпті соққылар да жасалды, бірақ ақтөбе қорғаушылары да дер кезінде өз орнынан табыла білді. Осылайша ойын соңына дейін қос тарапта қанша шабуылдағанмен таблодағы есеп өзгеріссіз қалды. Тек ойынның 93 минутында қарсылас қорғаушылардан оңай өткен Айдос Тәттібаевқа қарсы ереже бұзылып 11 метрлік айып добы белгіленді. Өз кезегінде белген мүмкіндік сәтті пайдалана білген Милан Стоянович осы ойындағы жалғыз әрі соңғы голдың авторы атанды. Айта кетейік, биылғы маусымды сәтсіз бастаған Шахтер 8-ші турда тағы бір жеңіске жетіп, турнир кестесінің ортасынан бірақ шықты. Ал Ақтөбе болса 9 ұпаймен кестенің соңғы сатысына жайғасты. Енді кеншілер құрамасы 18-ші тур аясында алдағы жексенбі күні өз алаңында тағы да сол ақтөбеліктермен күш сынасатын болады. Жанайдар Майкендастан, Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өзіңізбен қол ұстасамын. Амандықта жүздескенше.